Тапшылық тақырыбын тарқатқанда кадр мәселесінен де айналып өтпесіміз анық. Президент ұлттық кеңестің отырысында педагогика және медицина мамандарының көптеген өңірде жетіспейтін тілге тиек етіп, күрделі мәселені жедел шешу қажеттігіне тоқталды. Бұл орайда мұғалімдер мен дәрігерлердің жалақысын көбейтіп, әлеуметтік мәртебесін арттыру жұмыстары атқарылып жатқанын айтуымыз керек. Сондай-ақ, педагогикалық жоғары оқу орындарында оқитын студенттердің стипендиясын көтеру туралы шешімде қабылданғаны белгілі. Мемлекет басшысы енді медициналық оқу орындарындағы стипендияны көбейтуді тапсырды. Шығыс Қазақстан облысының мәселесі де осы тұсқа орныға кетсе керекті. Аймақта ветеринария саласы бойынша 250 маман жетіспейді. Жұмысы ауыр, жалақысы аз, бұл шаруаға жастардың бармайтын айтпай-ақ белгілі. Оның үстіне ветеринарлық пункттердің материалдық техникалық базасы да бағзылық деске түсіреді. Қыстақтар мен ауылдарды аралау үшін ауадай қажет қызметтік көліктердің де әбден тозығы жеткен. Кейбір дәрігерлер тіпті жеке автокөліктерін пайдалануға мәжбүр. Өңірдегі тілшіміз Эльмира Ахметова толығырақ тарқатады. Шприста ұстаймыз, качегарда боламыз, техничкада боламыз, чапёрда боламыз, слесарда боламыз. 30 жылдық тәжірибесі бар Сайран Оқасовтың жан айқайы бұл. Малдагері бүгінгі дәрменсіздігін айтып ашынады. Қадырымыз қашты, күйіміз кетті деп күйінеді. Өзіне қарасты Белқарағай ауылдық округінде жалпы 12 мыңнан астам ұсақ және ірі қара мал бар екен. Соған бар болғаны 5-ақ ветеринарлық дәрігер жауапты. Оның көпшілігі зейнет жасына жақындағандар. Бір ветеринарға норма бойынша 700-800 бас мал шақталса, қазіргі жүктеме 3 есе артық. Сүйіп жатқан жұмысымның беделі кетіп қалғанына соған нетемін мен. Өкінемін. Әйтпесе енді бұл енді ауылда керек маман нәрсе ғой енді. Қазір бүйтіп ойласам, өзі бізден кейін өзі орыстар айтпақшы, последний из макиган осы біз қалдық қой дейміз. Бізден кейін осы жастар жоқ, келмейді. Бұл ветеринарлық бөлімшенің төбесі ортасына түсуде ғажап емес. Едені сықырлап, қабырғасы қақырап тұр. Айтпақшы, бұндағы дәрігерлер жекеменші көліктерін жұмысқа пайдаланғаны былай тұрсын, үйлеріндегі компьютерлерінде кеңсеге әкеліп алыпты. Өйткені әкімдіктікіне найзағай түсіп, өртеніп кеткен. Ветеринария саласынан сапа кеткен ме дерсің? Қатонқорғай ауданындағы зертхана да жабылды. Жаңасы салына басталғандай болып еді, ол да аяқсыз қалды. Ал 200 шақырымдағы Алтай қаласына барып сараптама жасатуға біреуде құлық жоқ болса, екіншісінде қаражат қалды. Сөйтіп аудандағы мал етінің адалы қайсы, арамы қайсы білу қиын. Малдың еті жаңа сараптамасыз беріп жатыр. Ауылда мында екі үлкен мектеп бар, балабақша бар, мектеп интернат бар, сол жердегі бәрінде асханаларында жаңағы немен сараптамасыз малды сойып апарып, біз ғана емес ауылдың адамдары да малын сойып апарып өткізіп жатады. Қазір Қатонқарағайда сынама алатын пункт қана бар. Ол жердегілердің қауіпті кеселді анықтауға қауқары жоқ. Бактериологиялық сараптама жасай алмайды. Бұл тұрғыда айтпасқа болмайды. Вет зертханасыз қалған ауданнан бұрын талай рет сібір жарасының ошағы тіркелген. Тіпті осыдан 2 жыл бұрын дәл осы қауіпті індетті жұқтырды деген күдікпен апталдай азамат көз жұмған еді. 91-18-38-79. Ермұхамет Қайсанов Ұлан ауданындағы ардагер ветеринар. Қазір міне нағыз науқан бруцеллездің алдын алу үшін қан талдамасын жинап жатыр. Ақпанның ақ боранына қарамастан таң ала кеуімнен қорағасында. Не істеу керек, бұл жастарды тарту үшін бұларға зарплатты көтеру керек. Қазір былтыр көтерді, ол да бізге біз үшін аз. Мал дәрігерлерінің баспайтын жері жоқ, бірақ айдап жүрген темір тұлпарларының сау тамтығы қалмаған. Оны сатып алуды облыс қазынасы көтермейді. Шығыс Қазақстандағы ветеринар саласында осында 254 қызметтік көлік бар. 2013 жылы берілген бұл көліктердің қазір әбден тозығы жетіп тұр, яғни ауыстырылуы керек. Алайда осындай бір Нива көлігінің өзіне 6 миллион теңгеден астам қаражат қажет. Қабдырасыл Азатбекұлы бел буып төзіммен істеп жүрген жастардың бірі. Дегенмен айлығын шайлығына әрең жеткізіп жүрген ол осы қызмет ардагер атанарына сенімсіз. Жас мамандар бізде келді, жас мамандар бірақ көбісі кетіп қалды. Өзім енді білмеймін, әзірше істеп жатырмыз, бірақ болашағымыз белгісіз. Бишерадар зесінен сары қиды кешіп жатты малдың қиын. И алатының жалақысы всего-навсего 65-60. 55-60 мың. Күршімдік Әміржан Шапатовта ветеринарияның кәсіби маманы. 40 жылдан астам қызмет өтілі бар. Зейнеткер ветеринарияның бүгінгі ахуалы жаныма батады деп ағынан жарылды. Бұрын 1-2 тонна көмір тегін беріліп, электр қуатын тұтынуда жеңілдіктер жасалған. Енді мүлдем ұмыт қалғандай дейді ол. Мен әлі 40 жыл істегенде бір дәрет естіген жоқпын. Мысалы үшін ветеринария саласында істейтін қызметкерлердің жалақысы өседі, не болмаса
көбейет дегенде. Арғарай өстіп жалғаса беретін басы, просто не хваттым, бол, бітті. Күршім ауданда 200 мыңнан астам әрғарамен ұсақ мал бар. Оны уақытылы егі өміндер. Ал ауданда 38 маман жетпейді. Сол себепті зейнетке шығып кеткендерге жармасып жүрміз дейді ветеринарлық бөлімше өкілдері. Себі болама деп, серпін бағдарламасымен келген жастарды тартып көріпті. Түк шықпаған. Табысы 50-60 мың тенге, ал шаруасы шаш етіктен екенін көрген олар ат тонын ала қашқан. Қазіргі істеп жүрген мамандардың өзінің бәрі білімдері төмен, 4-5 ай курс оқыған мамандар. Ал ол санитарлар, олар бір ауырып шығып кеткен жағдайда, немесе оған акт жасап, қол қойған жауапкершілігі жоқ оларда. Ветеринарияның мүшкіл халіне биліктегілер қашан көңіл бөледі? Алыстағы ағайынды алаңдапқан осы сұрақ. Айде наши министрлер, я не знаю. Депутаты наши где? Депутаттар орнында, осы жақында ғана парламент мәжілісінің отырысында бұл сұрақ нақты көтерілді. Тек нәтиже болса игі. 13-14 жылдар еліміз бойынша 126 ветеринарлық зертхананың құрылысы басталса, 12 нысан бітпеген күйі қалды. Қатон мен үлкен нарындағы жаңа ветеринарлық зертхана құрылысы 2013 жылы басталған. Ол үшін республика қазынасынан 125 миллион теңге де бөлінген. Алайда ол қаржы жемқорлардың жемсауына түсіп басталғаны 8 жыл аяқсыз тұр. Салалық министрлік құрылысы басталып, аяқсыз қалған зертхана нысандары туралы былай деді. Кейбір зертханалар 15%-ға, кейбірі 30%-ға, кейбірі 80%-ға жаңа тұрғызылған қаңқалары несі бар. Ал енді оны жаңағы қандай немен ақша бөлініп, қаражат бөлініп, қалай оны тұрғызылу аяқталатын, мен оған жауап бере алмаймын. Облыстағы ветеринария басшылығы болса, жоқ дегенде жалақының жоғарылауынан үміт бар деп отыр. 2020 жылдан бастап бұл жағдайды түзетіп, біз облыстық бюджеттен 1 миллиард 708 миллион ақша бөлінді. Ветеринар мамандар жыл 12 ай жұмыс істейтін болып есептелді. Және қаржыларын, еңбек ақыларын біз 40%-ға дейін көбейттік. Ал енді 2021 жылы, биылғы жылға 2 миллиард 427 миллион қаржы ақша бөлініп отыр. Сол себептен биылда жұмыс толығыменен жасалады деп есептеп отырмыз. Жалпы облыс еліміздегі ең малды өлкелердің үштігінде тұр. Өңірде 1 миллион 50 мың ірі қара, 1 миллион 900 мың қой, 436 мың жылқы бар. Осынша бас малға бар болғаны 1500 мал дәрігері санитарлық бақылау жасайды. Қауіпті кеселдің ошағында жүретін олар емдік сауықтырудан да, сақтандырудан да құралақан. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстан облысынан жеті күн.